Табиғатты аялайық осындай атауымен облыстық экология департаменті байқау ұйымдастырды. Облыстық білім басқармасымен бірлескен шарада оқушылар жазған шығармаларымен салған суреттеріне табиғат тақырыбын арқау етті. Балалар үйінің тәрбиеленушілері мен мүгедек балалар қатысқан сайысқа барлығы 96 сурет және 26 шығарма ұсынылған. Қазылар алқасының мүшелері жұмыстарды сапасына мәніне қарай сараптап, жүлдегерлерді анықтайтын болады. Ал жеңімпаздарды марапаттау салтанаты 5 маусым бүкіл әлемді қоршаған ортаны қорғау күнінде өтеді. Қаудың негізгі мақсаты бұл балалардың шығармашылық бағытын дамыту, ойлау қабілетін дамыту және қоршаған ортаны аялауға бағытталған байқау болып табылады. Байқауға Алға облыстық балалар үйінің және Қобда, Хромтау, Темір отбасы үлгісіндегі балалар үйінің балалары, тәрбиеленушілері қатысуда және арнайы білім беру мекемелерінің балалары, оқушылары.